Қазір маған үш бұрыш шығару керек. Әдемілеп шығарсам. О! О! Менде әдемі үш бұрыш шықты. О! Қайырлы күн! Балапан телеарнасының сүйікті көрермендері! Сендермен бірге жұмбақ шашып бағдарламасы. Және де мен жұмбақ Жамбо. Достар, бізбен бірге қызықты тапсырмаларды орындауға дайынсыңдар ма? Олай болса бағдарламамызды бастайық. Манзура, 8 жаста. Бексултан, 8 жаста. Амина, 9 жаста. Ал балалар, қош келдіңдер. Сендермен танысқаныма өте қуаныштымын. Көңіл-күйлерің қалай? Жақсы. Олай болса, бірінші кезеңді бастайық. Әуелі жәшікке қолымыз саламыз, ішінде не барын анықтап аламыз. Қолымыз салып, ішінде қандай зат бар екен табайық. Кім бірінші табады екен? Ішінде қандай заттар бар? Кірпі. Кірпі. Және де қандай зат бар? Шырша. Күн, шырша. Және де Бексұлтан ұстап тұрған ол көмектесіп кетейін, ол қыстырғыш. Өте дұрыс айтасыңдар. Олай болса ойыншарты мынадай. Жәшікте қағаздан қиылған кірпі, күн және шырша бар. Солардың жетіспейтін бөлігін мына қыстырғыш құралдармен безендіру қажет. Берілетін уақыт 1 минут. Ал балалар, дайымыз ба? Иә. Yeah. Бастаймыз ба? Иә. Yeah. Олай болса 1 2 3 уақыт кетті. Қыстырғышты аламыз да күнге, кірпіге, шыршыға қыстырып безендіреміз. Мысалға, кірпінің тікенектері болады. Күннің шуағы. Және де шыршаны безендіреміз қыстырғыштармен. Оригами жасау өнері үлкенге де кішіге де қызық. Термин сөздегі ори бүктелген деген, ал тами қағаз деген мағынаны беретін білуші ме едіңдер? Бексұлтан кірпіні бітіріпті. Бізде Амина өте жылдам қозғалып жатыр. Аминада күн шуақтары бітті. Енді нені алдық? Шырша. Тездем жылдамдық қосамыз, бізде уақыт шектеулі. 10 секунд қалды. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Уақыт аяқталды. Ал көрейік, кім қанша қыстырғышты қыстырып үлгерді. Бізде Манзурада тек қана күннің шуақтары ғана пайда болды. Келесі кезекте бізде Бексұлтан күнді толықтырып бітірді, және де кірпіні, яғни екеу. Ал Амина қаншасын үлгерді екен? Шырша, және де күн. Бізде Бексұлтан мен Аминада бірдей болып тұр. Енді қыстырғыштарды санаймыз, кімдікі көп, сол жеңіске жетеді. Ал Бексұлтан санап көрейік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, және де кірпіде 8, 9, 10, 11. 11 қыстырғыш Бексұлтанда. Ал Аминада қанша екен? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, және де шыршада 8, 9, 10, 11, 12, 13. Аминада 13. Демек, осы кезеңнің жеңімпазы әрине ол Амина. Біз сені құттықтаймыз. Ал достар, екінші сайысты бастаймыз. Әуелі жәшікке қолымыз саламыз, ішінде не барын анықтап аламыз. Ермек саз. Қандай ермек саз, және де? Таяқ. Таяқ. Сіріңке таяқшалар, е? Олай болса ойыншарты мынадай. Алдарыңда домалақталған ермек саз бен сіріңке жатыр. Сіріңкені пайдаланып, ермек саздан түрлі геометриялық пішіндер немесе қандай да бір мүсіндер жасауларың керек. Берілетін уақыт 1 минут. Олай болса бастаймыз ба?
Bir, iki, üç. Vakit. Kette. Bastayımız. Umutpayımız. Üç bir üç. Emese tört bir üç. Harşı jasa oladı. Көкіртке жанамалау арқылы жанатын сіріңкені 19-шы ғасырдың басында ағылшын өнертапқышы Джон Уолкер ойлап тапқан. Бір қызығы, ол кездейсоқ болған жағдай еді. Өнертапқыш сульфит пен сүрменің қоспасынан эксперимент жасауды жоспарлайды. Қоспаны араластырып жатқан таяғын байқамай қабырғаға жанап жібереді. Таяқтағы қоспаның қалдығы жанып кетеді. Міне, қазір біз қолданып жүрген сіріңке ойламаған жерден осылай пайда болған екен. Балалар, ермексаз жиі қолданамыз ба? Иә. Қандай сабақтарда қолданамыз? Математика. Математикада қолданамыз ба? Көркемде. Көркем еңбекте қолданамыз, иә? Енді сендерге қиын емес. Қандай пішіндер жасап үлгердік? Бізде не бәрі? 5 секунд уақытымыз қалды, балалар. 5, 4, 3, 2, 1. Уақыт аяқталды, балалар. Қолымы шығарамыз. Ал көрек кім қандай пішінді жасады екен. Мынау қандай пішін? Ой, Манзура. Мынау пішін ба, әлде не нәрсен ол? Сат па, жануар ма? Манзураның өзі білмейтін сияқты ғой. Келесі кезекті ал, Бексұлтан. Енді кім көрейік? Не жасады екен? Төрт сүріңкенді алыпты да, бірақ жабыстыра алмапты. Ол не нәрсе, а? Ол пішінге санала ма? Тіксіз қосады? Дөңгелек ұқсай ма? Дөңгелек ұқсамайды ғой, тіксіз сияқты. Өкінішке қарай, Бексұлтан ешқандай пішінді жасап үлгермеді. Ал келесі кезекті Амина. Амина бізде... О, міне. Үшбұрыш жасапты. Құқсай ма үшбұрышқа? Да. Құқсайды. Амина 2-3 бұрышты жасапты. Сондықтан бізде осы кезеңде 2-3 бұрышты жасап үлгерген Амина жеңіске жетті. Біз сені құттықтаймыз, Амина. Балалар, шаршаған жоқпыз ба? Жоқ. Ал енді тартысы сайысқа дайындалайық. Ойын бастамас бұрын жұмбақ жәшікке қолымыз салайық. Қандай зат бар? Жануар бар. Дұрыс айтасың, жануарлар бар. Олай болса ойын шарты мынадай. Жәшіктің ішінде үй жануарлары мен жыртқыш аң бейнелеріндегі ойыншықтар бар. Бұл жануарларды екі бөлек жинап, өз қораларына қамау керек. Берілетін уақыт 40 секунд. Ал достар, дайымыз ба ойынға? Yeah. Ендеше бастаймыз. Балалар, ескерте кетейін. Оң жаққа үй жануарлары, сол жаққа жабай аңдарды. Түсінді ме? Бастаймыз. Уақыт кетті. Жылдамдық қосамыз. Бізде 40 секунд уақыт. Қарамаймыз, Манзура, қарау қолмайды. Қарау қолмайды. Ішке қарамаймыз. Итке. Итке ұқсай ма бұл? Иә. Yeah. Енді қой, қай жаққа қойғың келеді? Үй жануарына ма? Немесе жабай аңдарға ма? Балалар, жануарлардың көзі не себепті қараңғыда жарқырайтынын білесіңдер ме? Себебі, жануарлардың көз торының артында арнайы бөлек қабат болады. Ол қараңғыда жарқырай түсетін көрінеді. Бексұлтан, қалай болып жатыр? Болдың ба? Ендеше ойын аяқталды, балалар. Ойын аяқталды. Мына жерде үй жануарлар ма екен? Тексеріп көрейікші. Зебра жабай аң, әпіл жабай аң. Демек, бұл жерде екеуі ғана дұрыс. Үй жануарына қай жатады? Сиыр. Бұл жолбарыс. Жолбарыс жатпайды, бұл жабай аңдарға жатады. Жылқы жата ма? Иә. Жатады, дұрыс. Қоян жабай аңдарға. Ал Бексұлтан, бізде тауық пен қой жабай аңдарға жатпайды, алып тастаймыз. Тек біреу ғана дұрыс, ал үй жануарларына қай жатады? Жолбарыс жатпайды, аю жатпайды, бегемот жатпайды, панда жатпайды, тек қана есек қана жатады. Сонда Бексұлтанда екеу. Ал Амина, сенде көрейік. Ол жаққа қойып шығайын барлығын.
Каз, үйрек, тауық, сыйыр. Сыйыр жатады, үй жануарына. Тауық жатады, үйрек жатады, каз жатады. Төртеуі де дұрыс, үй жануары. Жабай аңдарға керік жатады, мүйіз тұмсық жатады, маймыл жатады. Және де бұл бұғы, иә? Бұғы жатады. Демек, Аминада 8 дұрыс. Бізде осы сайыста ең көп дұрыс тапқан ол Амина. Біз сені құттықтаймыз, Амина. Құрметті көрермендер, біздің бүгінгі 3 сайысымызда жеңіске жеткен ол Амина. Біз сені құттықтаймыз. Бексұлтан, Манзура, сендер еш мойымаңдар, сендерді әлі талай жеңістер күтіп тұр. Осымен бүгінгі сайысымыз өз мәресіне жетті. Қош сау болыңдар!